температура көтеріліп, жөтел пайда болса, яғни вирустық инфекцияның белгілері анықталса, медициналық мекемелерге жүгірудің қажеті жоқ. Үйде қалу керек. Оның орнына 1406 кол орталығына хабарласып, мамандарды күту керек. Денсаулық сақтау министрлігінің ресми өкілі Диас Ахметшәріп осылай деді. Қазір ол бізбен телефон арқылы тікелей байланысқа шықты. Диас мырза, сонымен сақтық шаралары жайлы толық мәліметпен бөлісесіз бе? Қайырлы кеш, әрине, иә, өте дұрыс айтып отырсыз. Егер сіздердің жаңағы дерттің ешқандай белгілері болмаса, онда дәрігерге жүгінудің де қажеті жоқ. Егер дене қызуыңыз көтеріліп, жөтел болса, шөлдеп, әр уақытта шөлдеп жүрсеңіз, осындай бір белгілер пайда болса, бұл енді коронавирус пневмонияның бір түрі, өкпе қабына өкпе ауруы. Сол себепті сонда бір белгілері болған жағдайда ғана онда үйден шықпай, біріншіден жедел жәрдем шақыру керек. Не болмаса, біздің бірыңғай қоңырау орталығы бар, 1406 бүкіл Қазақстан бойынша. Ол тәулігіне 24 сағат, аптасына 7 күн істейді. Сол жерге қоңырау шалыңыздар да дәрігерді шақыртыңыздар. Дәрі емханаға барудың ешқандай қажеттілігі жоқ. Үйде болыңыздар. Мейлінше қасындағы үйдің ішіндегі туысқан әкешелеріңіз, балаларыңыз кім бар, ол кісілермен араласпағандарыңыз абзал. Бір бөлмеге кіріп оқшауларыңыздар. Рахмет, түсінікті. Құрметті көрермен, естеріңізге салайық, Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігінің ресми өкілі Диас Ахметшәріп тікелей байланыста болды.